Алайын. Мәскеудің де мынау төрінде жиналып қандас елім бар. Ринаттай ақынға аямай қолды соғыңдар. Қазақ десе әрдайым мына бізде көркейіп кететұғын ай көңіл бар. Көркейіп кеткен ай көңіл бар. Астананы айқайын қазақтың әркез Сарыарқа даласында төрім бар. Қазақты елді басқарған Нұрсұлтан сынды ерім бар. Ал Мәскеудің төрінде біздер айтқан өлең бар. Осы сөзіңе мән бергін. Өлең бар жерде қазақ бар, ей, қазақ бар жерде өмір бар. Хайда.